сондай қонақ үй ашсам ба деп жүрдім да әттең мен ондай ақшам жоқ та бір зданияны салып ішін пиздец қылып істеп блять туркиядан индиядан перделер әкеліп төсектердің анандай мамықтығын айта алмаймын да мамық бүйтіп рахаттанып жатасың да өзің хан сарайында бір күнге өзіңді 24 сағатқа хан ретінде сезінесің өзіңді бүкіл жағдай жасалған холодильник пола кинотеатр компьютер жұмыс істеймін десең программист болсаң бір компьютермен кіріп бір қызыңды іздеп жүрсең компьютермен кіріп отыруға да болады ол компьютер үстелі бөлек болады биллиярды бар мына жақта саунасы бассейнге түсіп бір өзің жалдап аласың жатын бөлме дә пиздец мынандай светте жанып тұратын түнде бүйтіп өшіріп қоясың бүйтіп лазерный светтер шығады Жа, ненің не ді жаңағы потолоктан бүйтіп светті жанады өзіңе қандай цвет ұнайды сол светті ң ругулектің қасынан бүйтіп істесең бүтіп ауысады да андай голубойй светке ауысады да рахаттанып бүйтіп ұйықтайсың рахат телефон тұрады домашний керек болса любой уақытта мін сондай қонақ үй ашу керек ашқаннан кейін нахуй тыш айтты дубайда жоқ әлемде жоқ қонақ үй ол ей ашыңдаршы мындай қонақ үйд кәсіпкерлер бар ма зато е екі жүз мың теңге десең де құдай ақы мұрат өтемеді ғой қонақ үйім десең міне басым басым тигіп алып кет өтейді былай да былай өтейді міне бір шешесі ақшасы барлар бар мысалы мен өзім де бір демалғым келеді сондай қонақ үй ашылса мысалы сондай дәл сондай мен айтқандай жағдайда жасалған болса пиздец комфорт болса екі жүз мың теңгемді жинап бір көріп көлейінші соның үшін ей ә, лексустың өзі қазақстандағы рексустың өзі ондай емес айтайын саған рексус қонақ үйдің өзі ондай деңгейде емес ол бар ғой бөлек та да, бірақ бассейні бәрі ол бөлек а общий да анау да, бір нөмірдің ішінде бүкіл нәрсе жоқ та оның ішінде мен айттым ғой жаңағы бір бөлмені бір нөмер сатып аласың мақл жүз елу екі жүз мың теңгеге зато ішінде бәрі бар да сенің нөмірің адамдар жоқ сен есік құлдап қоясың болды ішінде бәр нәрсе бар да керек жарағының бәрі бар ішінде бүкіл нәрсе бар вай фай ма тамақ ішіп жейтін бәрі бар сондай ішіне оан кейін виски болып қоясың сатып алатын болсаң сол жерден кнопканы басып сықып вискидің бәрі тұрады да сондай істеп қою керек тапиде заманауи кәдімг интеллектуальный интеллектный адамдар сияқты істеп қою керек та ішін блян е сөйтіп дамымаймыз ба біз сөйтіп дамийық та сондай ашасы бар адамдар болса сондай сондай қонақ үй ашуға кеңес беремін пиздец қонақ үй болады да дем де ей ә, иттің идағайы барады екі жүз қош. қойшы жиналып болса да досты шешесі әшейінде ішеміз иә андай қылып ішеміз блять ә, көшеде ішіп үйде іше бергенше давай бір екі жүз мың теңге болса жігіттер бір жиырма жиырма мыңнан бес бала барайық нахуй дейді он бала барайықшы бес жиырма жиырма екі мыңға зато пиздец кайфовать етіп қояамыз жігіттер деп айтады табылады ондай адамдар табылады зато он бала болса да ойбай он бала кірмейсіңдер деген жоқ зато пиздец та ішінде кірсең бәля мама қылып қою керек қой ішін ше бассейнге түсіп демалып қыздар шаған, содан кейін қыздарды не ғылып қою керек бересің да алло не ғой одан кейін 18 17 жасар қыздар соғысатын қыздар ше сол қонақ үйге алып қою керек арнайы маған бір клиент келеді мысалы мен бір өзім келемін мен барад, өзім, 5, бала, 10, бала, мен сияқты қиялдар барады бір өзі екі жүз сатып алып бес бала он бала жиырма мың жинамай ақ мен қиялым ғой сондай қонақ үйге мен барамын міндетті түрде екі жүз мың теңге болса да беремін да кіремін да ішке жатамын бассейнге түсемін әптең бильярд ойнаймын домашнийде қыздардың меню тұр көрдім жиырма жасардан басталады екен бәрін бағасын жазып қойған екен жиырма жасар қыз жүз сексен мың теңге деген екенсіз сол қызды жіберіңізші маған и корое рахаттаа чүк салам алейкум дейн басеке девушка давай бильярд алып тастамадық па екеуміз екеуміз давай өлең айтасың өлең айтамын мен мұрат мен өлең айтайын айт жаным айт мына бөлме біздікі жиырма төрт сағатқа айта бер жыла бассейнге түсіп аласың ба жуынып алшы жуынбашы родной жуынып алшы жуынашы рахат та иәіпидец а жоқ анау қонақ үйде әрі жатасың әрі демаласың әрі поқлдасасың поқылдасатын жері бар пиздец да иә не колбаса жеп ана жұмыртқамен қуырып өзің рахат та ана ішінде айттым ғой тәмдем бас асатын бүкіл холодильникке толтырып қояды әр клиент келген сайын толтырып қояды рахатты ішіп жеп рахатта кайфовать етіп қайдасың деп пиздец мен сияқты сыра ше вот үйде сондай қонақ үйе ашшы ту кәсіпкер аға сондай әттең менің ақшам жоқ та шешесі ақшам болса ашып қоя едім ашшы пожалуйста өтінемін көтіңе кеж